Қайырлы күн, қыздар. Бүгін сіздермен құймақ жасау рецебімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге, яғни 2 жұмыртқа қажет. 2 жұмыртқамызды осындай құрғақ ыдысқа салып, үстіне 3 ас қасық шекерімізді саламыз. Жарты чайный ложка тұз, 1 кесе сүтімізді құямыз. Бөлме температурасында немесе холодильникте тұрған маңызды емес. Жақсылап араластырып аламыз. Үстінен жаңағы кесемен, яғни електен өткізілген ұнымызды жақсылап араластырып аламыз. Ешқандай түйіршік қылмау керек. Миксердің қажеті жоқ бұл жерде. Осылай қолдың көмегімен, венчиктің көмегімен, яғни ешқандай түйіршіксіз осылай араластырып шығамыз. Одан кейін бізге 3 столовый ложка, яғни үлкен ас қасықпен сұйық майымызды құямыз. Оның үстіне, яғни жаңағы кесемен ыстық қайнап тұрған суымызды құямыз. Міндетті түрде ыстық су болу қажет. Жақсылап араластырып алғаннан кейін осындай масса шығады. Не сұйық та емес, не қою да емес, осындай әдемі араластырып аламыз да қызып тұрған табамызға сұйық майымызды құйып шамалы щетканың көмегімен жан-жағын майлап аламыз. Біздің табамыз міндетті түрде қызып тұру қажет. Бұл рецептте, яғни балаларыңыз сұраған уақытта тез дайындау үшін, ысырап қылмау үшін, егер де үйлеріңізде көп адам болса, әрине көп массада жасайсыздар. Бұл жерде енді мен балам өзім болғандықтан тез балама жасап беріп жатырмын. Бұл жерде 12 штук шығады. Яғни 12 штук өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша, яғни қаймақпен де жесеңіздер болады. Әркім әрқалай творог қосып, сгущенкамен. Біздің үйде, яғни тез балама жасағандықтан вареньемен ұсындым балама. Өте дәмді, ас болсын, жасап көрсеңіздер болады. Төменде рецепт толық нұсқасы шығады.